Мемлекеттік кірістер комитеті алматылық кәсіпкерлерге қатаң салықтық бақылау жүргізетін туралы ақпаратты жоққа шығарды. Осыдан бірнеше күн бұрын бұқаралық ақпарат құралдары оңтүстік астаналық кәсіпкерлерді жаппай тексеру жөнінде ақпарат жариялаған болатын. Мемлекеттік кірістер комитетінің төрағасы Дәулет Ерғожиннің айтуынша, қала мен облысты қосқанда барлығы 200-ге жуық кәсіпорынға салықтық бақылау жүргізіледі. Олар қорқып тұр ғой, біз салық аудитті жасап, оларға түріктіземіз деп, ой, аппол саламыз деп. Мақсатымыз мониторинг, ешқандай аудиторлық тексерлер жүргізбейміз.